Арыстан баб кесенесі көне отырар жеріндегі сәулет өнері ескерткіші. Түркістан халқының арасында мұсылман дінін таратушы Қожа Ахмет Яссауидің ұстазы болған Арыстан баб ата қабірінің басына салынған. Кесене дәлізхана, мешіт, құжырахана, азан шақыратын мұнара сияқты жеке бөлмелерден құралған. Кесененің ең көне бөлігі қабірхана болуы тиіс. Қазір де оның едені басқа бөлмелермен салыстырғанда едәуір биік. Қабір үстіне алғашқы белгі 12 ғасыр шамасында салынған, мазар 14 ғасырда қайта жөнделген. Кесененің сыртқы құрылысы әдеттегі мазарлардан өзгеше. Азан шақырылатын мұнаралардың қалыбы бақылау мұнараларына ұқсас келеді. Ғимараттың айтарлықтай ерекшелігі ислам мәдениеті мен европалық сәулеттің сарынын ұштастырған кең қақпасында. Арыстан баб кесенесінде сақтаулы құнды мұра әрі орта ғасырлық жазу өнерінің теңдессіз нышаны осында сақтаулы тұрған ежелгі қолжазба Құран. Арыстан баб кесенесі 20 ғасырдың басында жергілікті халықтың қаражатымен күйдірілген кірпіштен бұрынғы Меккеге қараған есігі Түркістанға, Әзірет Сұлтанға бағытталып, солтүстік жағы кесене, оңтүстік жағы мешіт есебінде қайта жөнделді. Дәліз қақпа маңдайшасына мәрмәр тақта қаланып, бетіне хижра бойынша 1327 жыл, яғни соңғы құрылыс жүрген жыл көрсетілген. Арыстан баб кесенесі ғасырлар бойы түрлі өңдеу-жөндеуді басынан кешірілген құрылыс. Тарихи деректер бойынша 12-18 ғасырларда кесене бірнеше рет қайта салынып, қайта жаңартылған. Кесененің бірінші құрылысы 14-15 ғасырға жатады. Сол құрылыстан кесілген айван тізбектері қалған. 18 ғасырда құрылыс қиратылып, фриз жазбалары бойынша 1909 жылы қайта салынды. 1971 жылы жоғары деңгейдегі грунт сулары салдарынан мешіт құлатылып, қайта орнатылды. Қазіргі кезде бұл кесене орталық Азиядағы қажылық міндетті өтейтін мұсылман киелі жерлерінің бірі болып саналады. Арыстан баб кесенесі Қожа Ахмет Яссауидің ұстазы жерленген орны болып келеді. Аңыз бойынша, о дүниеге кетер алдында Мұхаммед пайғамбар Арыстан бабқа аманат таспиғын берді. Ал ол 11 жастағы бала Қожа Ахмет Яссауиге ұсынды. Арыстан баб кесенесі жанында емдеу қасиеттері бар өте тұзды сулы құдық бар. Оны аңыздар бойынша Қожа Ахмет Яссауидің ұстазы мен жол бастаушысы болып саналады. Арыстан баб 12 ғасырда жерленген. Жуықтап сол кезде кесенеде салынған. Бұл сақталған кесене 20 ғасырдың басында жергілікті халықтың қаражатымен қайта қалпына келтірілген. Бірінші бөлмеде Арыстан баб орналасқан, екіншісінде шәкірттері Хермет баба, Қарға баба, Лашын баба жерленген. Арыстан баб кесенесі мемлекеттік қорғауға алынған.